Нұротан партиясы облыстық филиалы жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі қоғамдық кеңес отырысы өтті. Жиында екі бірдей өзекті мәселе қаралып, бірқатар аудандардағы кеңес мүшелерінің жұмысы сараланды. Тілші толықтырады. Қоғамдық кеңестің күн тәртібінде екі бірдей мәселе қаралды. Алғашқысы интернеттің Жамбыл облысы бойынша қол жетімділігі. Бүгінде өңірде 371 елді мекен бар болса, 4 қала 367 елді мекен. Оның 362-сі түрлі жиілікті интернетпен қамтылған. Яғни жаңа оқу жылы тағы да онлайн өтетін болса, оқушылар қашықтан білім ала алады деген сөз. Дегенмен көш соңында қалған аудандар да баршылық. Бұл жұмыстарды дұрыс үйлестіре алмағандардың қатарында Қордай және Сарсу аудандары кіріп отыр. 371 елді мекен 178-і облыспен қамтылған, қазір қалған 193 елді мекен қалды. Қазір біз ГЧП проект жасаватырмыз, Транстелекоммен 50 елді мекенді келесі жылы қамтимыз. Кеңес мүшелері жетекшіге қол астындағы қызметкерлерінің арасында түсіндіру шараларын қатаңдатуға ұсыныс берді. Бұдан соң азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы коммерциялық емес акционерлік қоғамның төрағасымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі атқарылған бірқатар жұмыстарымен таныстырды. Филиалда жоспар бойынша әр жарты жылдықта жұмыскерлердің арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл және сыбайлас жемқорлық пен өзге құқық бұзушылықтардың алдын алу әдістерінің тиімділігі туралы анонимді сауалнама жүргізілген. Жоспарлардың орындалы бойынша қазіргі таңда филиал бойынша барлығы 22 іс-шара атқарылған. Сондай ақ барлық бөлім басшылары өз қызметкерлеріне тұрақты түсіндіру жұмыстарын жүргізетін көрінеді. Бізде жаңағы адамның тән қызуын өлшеуші құралдар толығымен қойылған, антисептиктермен толық қамтамасыз етілген, күндігіне 5-6 мәрте ылғалды жинау жұмыстары жүргізіліп отыр. Карантиндік ара қашықтық сақтау таңбалары толығымен қойылған, ол тұратын жерлерде және отыратын орындықтарда. Сонымен қатар адами факторды жоққа шығара алмаймыз. Біздің енді өздеріңіз қасымханаға қайсы бір аралап қарап шықтыңыздар ғой, барлықтарыңыз. Біздің мамандардың көпшілігі оператор ретінде қызмет көрсетуге бейімделген, алайда солардың арасынан бөліп алып шығып, біз адамдардың арасында арақашықтық сақтауға шақыруға мәжбүр болдық. Жиын соңында кеңес мүшелері тиісті тапсырмаларды дер кезінде орындалу керектігін тілге тиек етті. Әсіресе ауыл аймақтарда интернетпен қамту 21-ші ғасырда басты бағыттардың бірі екендігі белгілі. Сол себептен алдағы уақытта жоспар бойынша жұмыс жүргізу қажеттілігі айтылды. Жанар Сырымқызы, Нұрсұлтан Орынбасар, Мирас Өмірзақ, 77 News.